сіздерге ғылымды қалай іздеу керек деген нәрсені айтайық. Қалай? Сахабаларды білеміз. Оларда кейін табиғиндер болғанын білеміз. Бәрін жақсы түсінеміз. Оны ислами демен қарасаңыздар, әдемі келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Мәдинеден, Меккеден Мәдинаға келгеннен кейін 10 жыл жасады. Хоп. Енді пайғамбарымыз сонда айтқан сөзі бар. 100 жылда барлығы жердегі жандың бәрі өліп бітеді деп. Сонда есептеді. 100 жылда өліп бітеді болса, пайғамбарымыз 10 жыл жасады ма? Дұрыс. Ол кісі 10 жылда онан кейін қайтыс болғаннан кейін сахабаларды уақытты есептеу керек. 110 жылда сахабаларда бітеді екен. Ал сахабалардың соңғысы 110 жылға шейін дұрыс өмір сүргендер. Меккеде ең соңғысы Абу Туфайл радиаллаху анху қайтыс болған 110 хижрада. Хоп, ал енді табиғиндер 210. Одан кейін табиғиндер 310. Мені өстіп есептегенде жаңағы әдемі шығады. Оған кейін анау неге христиандық немен салыстырсаңдар жылдарды өздері ол шыға береді ол. Енді бұның бізге неге керегі бар? Өйткені пайғамбарымыздың заманын көрген кісілердің сөзі өтімді. Олардың барлығы алтынмен жазылатын сөздер. Одан кейінгі табиғиндер дәуірі. Онда да соның несі бар. Пайғамбарымыз куәлік берген заманның абзалы менің заманым, одан кейінгілері, одан кейінгілері солардың барлығы жақсы. Сонда пайғамбарымыздың айтуында 310 хижраға шейін жақсы заманды айтты пайғамбарымыз. Берекелі уақыттар. Содан кейін деді, жалған нәрсе шығады, жалған араласады. Жалған бәрін білдіреді екен ғой. Енді біз кітаптарға қарасақ, мутақаддим, мутаахир деп ғалымдарды айтады. Мен мутақаддим ғалымдарым, мутаахир ғалымдарды әбден шұқылап іздеген, таптырмаған маған. Бұл қай уақытқа шейін мутақаддим болады, қай уақыттан кейін мутаахир болады. Мутақаддим бұрын ғалымдар, мақұл. А мутаахир кейінгі ғалымдар, қай уақыттан кейінгі болады? Сөйтсем, үшінші жаңағы недегі табиғиндердің соңғы уақыттары сол мутақаддимдердің уақыты екен. Жылдармен есептегенде. İmam Zahabi 300. hicranı mutakaddimlerden ahir деп берген. Ал мен тарихтардан тексердім. Харун Рашидтен кейінгі әулеттердің несі бана халифалық уақытында 333-ге шейінгі уақыттарда мемлекеттен қаржы бөліп тұрған екен ғалымдарға. Жұмыс істесін деп. Бағдатта Харун Рашид салдырған Байтул Хикмет бар ғой, хикмет үйі, ғұламалар үйі, қазіргі біздің заманымыздағы профессорский городок деген сияқты. Сонда ғалымдар отырады. Түгел мемлекеттегілер келеді. Сонда шетелден келген кітаптардан бектерді аударады. Жұмыс істейді. Сондай ғалымдар отырды. Той жерде. Мемлекеттің қаржысымен жұмыс істеді. Сол заманда араб тілінің ең несі жоғарғы несі грамматикасы имам Сибауайхидің кітабы жазылды. Наху кітабы. Ол кітап деп жазған, кітаптың атын. Соны ғалымдар айтқан, кітабу Сибауайхи фен наху Құр'ан деген. Нахудағы, арабтың грамматикасындағы Сибауайхидің кітабы ол Құр'ан деген.
Sondaylık еңбек болды ол. Ал енді сондай басқа да еңбектердің бәрі жазылды. Солардың жазған еңбектері соншалық керемет жазылды. Сол еңбектер сол бірінші мұтақаддимдердің дәуірде жазылып біткен. Сол барлық жақта айтылғанын белгілі таралған. Енді мұтақаддимдердің уақыты 333 болса, 333-те әлі Бауайхилер таққа отырды. Уәзір болды да халифаның жанында. Парсы нелердің халифалардың нағашылары енді. Шешелері ана жақтан ғой. Содан кейін нағашылар таққа отырғаннан кейін анау уәзір, анау жаңағы бас сардар, анау қазынашы барлық нелерді елеп алып, одан кейін ғалымдарға ақша жоған болмайды деді. Ғұламаларға бөлінетін қаржыны тоқтатып тастады. Ғалымдар енді амал жоқ, бала шағаның бағу үшін кетті, жан-жақтарға тарап. Міне осы уақытқа шейін жазылған еңбектер еңбек болды, енді қалғаны дөңбек болып қалды ғой. Одан сол 333-тен қазіргі уақытымызбен есептелгенде 1100 жыл өтті, 1100 жыл өтті. Әлі солардың жазғанында еңбекті, әлі ислам дүниесінде ешкім жазған жоқ. Әне, содан біле беріңіздер. Ұжымның еңбегі қандай болатынын содан біліңдер. Дербес жеке-жеке жүріп, істеген тірліктің берекесі болмайды екен. Әңгіме қайда жатыр. Соның үшін ғалымдар айтады, мынау мұтақаддимдердің пікірі дұрыс деп.